Қайырлы күн оқушылар. Бүгін 8-ші сыныптың қазақ тілі пәнінен құпия таңбалар кілті ғылым жаңалық атты бірінші тараудың 2-ші тақырыбын өтетін боламыз. Күнделікті жаңа тапсырмаларды көріп отыру үшін жазылу батырмасын басып қойыңдар. Бірінші тапсырманың сұрақтары: құпия таңбалар кілтін іздеудің қаншалықты маңызы бар? Жауап: құпия таңбаларды зерттеу өте маңызды, себебі оны зерттеу арқылы біз көне түркі халықтарының өткенін, тарихын, тағы да басқа дүниелерінен хабар аламыз. Екінші сұрақ: көне түркі таңбаларына ұқсас таңбалар білесіңдер ме деген сұрақ. Ал үшінші сұрақ: жұмбақ жазулардың табылу, зерттелу және оның оқылу кезеңдерінен нені аңғардыңдар? Менің аңғарғаным, бұл зерттеулер көптеген тарихи, мәдени, географиялық, саяси деректер бар. Сол кездегі халықтың өмірінен, таным түсінігінен, дүние танымы мен салт дәстүрінен хабар береді. Ал біз екінші тапсырма 2 топ болып орындаймыз. Бірінші топқа сұрақ: оқылым мәтіндегі бас әріппен жазылған сөздерді теріп, олардың себебін түсіндіру қажет. Бұл жердегі орхон сөзінің бас әріппен жазылу себебі ол өзен атауы, яғни жалғыз есім. Ал Томсен, Ядринцев, Радлов кісі аттар болғандықтан бас әріппен жазылып тұр. Бұл жердегі Сібір, Моңғолия сөздері, бұлар географиялық атаулар, сол үшін де бас әріппен жазылып тұр. Ал енді екінші тапсырманың екінші тобына арналған сұрақ: бас әріппен жазылатын біріккен жалғыз есімдердің әр түріне 5-6 мысал келтіріңдер делінген. Яғни Барса келмес, Екібастұз, Сарыарқа, Орынбасар, Алакөл, Әулиеата, Сарысу. Келесі 4-ші тапсырма: мәтінде кездесетін стильдік ауытқуларды, орынсыз қолданылған сөз оқылымдарын редакциялап түзетіп жазыңдар. Яғни бұл жерде мәтінде бізде белгілі бір ауытқулар жасалған, яғни мәтіндегі қате жерлерді түзейміз. Көне түркі жазуларының сыртқы түрі бізге тасқа қашалған түрде, баспа әріптер түрде жетті. Оның жазбаша түрі қандай болғаны туралы мәлімет жоқ, себебі маталарға, өңделген терілерге жазылуы мүмкін. Жазба әріптер бұл материалдардың төзімсіздігіне байланысты бізге жетпеді. Алғаш көрген адам бұл жазуларды бір қарағанда қазақ руларының таңбаларына ұқсатады. Яғни жазулар жебе таңбалар, ай таңбалар және тұмар таңбалар мен көз таңбалар, аша таңбалар, балық таңбалар, сосын тарақ таңбалар мен сырға таңбалардан құралады. Келесі тапсырма, бұл 5-ші тапсырма. Инсерт тәсілі арқылы сендер өз ойларыңды білдіру керексіңдер. Яғни сендерге мәтін беріледі, сол жерден бұрыннан білетіндеріңді жаңа ақпарат не болмаса менің ойлағаныма қайшы, білгім келеді айтарына өздеріңнің ойларыңды ашық жазасыңдар.